ЕС 164-те 3 түзету мекемесінде дәстүрлі жазғы спартакада бастау алды. Спорттық шараға бұйыл 250-ге жуық адам қатысуда. Олар спорттың 11 түрінен жарысып, өз арасындағы мықтыны анықтамақ. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Түзету мекемесінде жазасын өтеушілер үшін бүгін ерекше күн. Олар бір жыл бойы дайындалып, көптен күткен жыл сайынғы жазғы спартакиада бастау алмақ. Жалпы додаға биыл 8 команда қатысуға ниет білдіріпті. Олар бір ай көлемінде спорттың 11 түрінен өзара мықтыны анықтамақ. Бұл жазғы спартакиада соталының арасында жыл сайын өткіміз. Бұның мақсаты сотталғандардың арасында тәртіпке дегені, тәртіп жағына. Және де мынау ұйымшылдыққа, мынау жаз бойымен бір жарым ай көлемі ішінде бұл әр команда, әр жасақ өз оның ұйымшылдықтарын, бір-біріне деген сенімдерін сол ұйымшылдыққа жақсы қарым-қатынасқа сол үйретеді. Алғашқы сайыс қол күресінен ұйымдастырылды. Жазасын өтеушілер бүгін арм рестлинг пен кәсіби түрде айналысатын спортшылармен бақ таластырды. Жеңіс бірде сотталғандарға бұйырса, келесіде спортшылар намысты қолдан бермеуге тырысты. Дәстүрлі жарысқа Марлен Сыбанов та қатысып жатыр. 22 жастағы азамат бұл мекемеге ұрлық жасаған үшін түскен. Жазасын 2014 жылдан бері өтеуде. Былтыр командасымен волейбол ойында бақ сынап, көңіл көншітерлік нәтижеге қол жеткізе алмаған. Бір жыл дайындықтан кейін жеңіске жететіндеріне сенімді. Спорт деген әр адамның өзіне керек зат қой. Бұл жаңа өзінің спортпен айналысқан адам өзгеше білінеді адам. Жаңа өзінің кішкене мына дене бітімі өзгеше болады жаңа. Мен өзім бостандықта енді өзім үшін кішкене айналысқан. ЕС 164-те 3 түзету мекемесінде қазіргі таңда 500-ей азамат жазасын өтеуде. Олардың тең жартысы жазғы спартакиадада өнер көрсетпек. Дода нәтижесі бойынша жеңімпаздар диплом және естелік сыйлықтармен марапатталады. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.